түскен Иран балуаны. Міне, Ерасыл Жанатаев сіздердің экрандарыңызда. Тәжірибелі балуандарымыздың бірі бұл белдесуден де Ерасыл. Ұзаққа созады деп ойламаймын. Барынша ұту керек, Ерасылға аянып қалмау керек. Ел намысы сынға түсіп жатыр. Жартылай финалда біздің енді Ерасыл грузин балуанына жол берді. Грузин қазір өзбекпен финалда күресетін болады. Жанатай енді негізгі бірінші айналымда венгриялық қарсыласын ұтқан, одан кейін әзербайжандық Мамадовтан мықты екендігін байқатқан болатын. Одан кейін түркіменді ұтқан, бірақ жартылай финалда грузинге жол берді Ерасыл Жанатай. Енді міне қола жүлде жолында. Айттым ғой, ұзаққа созбайды. Қола құтты болсын ағайын. Ерасыл Жанатай 90 келі салмақ дәрежесінде қола жүлдеге қол созды. Голландиялықтың өзі қайдан келіп, қайдан тұрған білмей қалды ғой деймін. Мұрыны қоса сынып кетті ма? Иә. Жеңіс құтты болсын қазақ елі. Керемет. Өзі бұрын бір Ғани Кендіғұлов 10 алтын бір қола қоржында әзірге ардақты ағайын. Бірақ Ерасыл бұл қола жүлдеге ризашылығы жоқ. Дегенмен де міне көріп тұрсыздар, жанарында қуаныш жоқ. Грузинға есе жіберген болатын жартылай финалдық бәсекеде. Де сырттан шалып ұстады. Әдемі әдіс жасады. Амал не? Финалда жасау керек еді осы әдісті. Бірақ өкінішке қарай финалға шыға алмады.